Ақтөбенің Шалғайындағы Айтеке би ауданында 28 елді мекеннің тең жарымы ауыз сумен қамтылған. Биыл Аралтөбе, Жабасақ, Басқұдық және Комсомол ауылына су құбырын тарту жоспарда бар. Ал аудан орталығындағы ескірген құбырлар қайта жаңартылып жатыр. Нұрлы жол бағдарламасы аясында іске асырылып жатқан жұмыстарды мәжіліс депутаттары бағамдап қайтты. Халық қалаулылары Құралай Қарекен мен Асылбек Смағұлов аудандық аурухана жұмысымен де танысып, дәрігерлермен кездесті. Онда міндетті әлеуметтік сақтандыру, жекеменшік медицинаны дамыту жайы сөз болды. Мамандардың айтуынша, денсаулық сақтау саласында оң өзгерістер бар. Соңғы 2 жылда 6 нысан күрделі жөндеуден өткізіліп, бір амбулатория салынды. Маман тамшылығын жою мақсатында медицина университетімен келісім жасалған. Нәтижесінде биыл 4 жас маман ауылға келеді. Елді мекендерді көгілдір отынмен қамту жұмыстарда кезеңмен жүзеге асып келеді. Бүгінде халықтың 59% табиғи отынмен қамтылған. Осында газ келіп жатыр осы ауданға, су бар, мына жерден темір жол өтеді, тас жол салынған, барлығы осы егемендікті қалғаннан бері осы істеліп жатқан, осы елді жерде істеліп жатқан жетістіктер, соның бәрін халық өздері көріп отыр. Кейбір мәселелер бар осы жерде айтып жатқан, бірақ ол мәселелерді біз осы жерде жергілікті адамдарға айтып, жергілікті басшыларға айтып, көбісін шешіп кетті. Кейбір мәселелерді жаңа қозғаған өзекті біз өзімізбен бірге жазып алып, ертең ол туралы айтамыз.